Сәлем кететін біз сәлем көршінің картасын өтеміз. Бірінші очередь мен мына қарайын. Керемет қыз Мен болдың. Істедім бұны. Қайда барасың да? Бірінші клетті, Керемет. екінші қорап. Ол төлей ме? Солай шығар. Ой, аштым Патрик оны. өз туралы Өте үйіне сен айтуды мақсат рассвет етіп жанбайды. қойды емес пе? Енді біз Вот рассвет жанады. Осы ма? Ай, иә, осы. Білесің бе, мен саған көмектесе Біз аламын. бізге екі ақ қойды, ол көрші енді ол көп. Тек жалға алған ақшаны ғана төлейсің. Біртүрлі түстер бұл карта. Не қажет? Сол үшін мен Керемет. Иә. қораптар бірінші жазып тастау керек түсті. Мына Бірінші ережесі Сен сондай. түсінбе? Иә, иә, аяқ киіміңді ки. Түсті міне қораптарды Сәлем. үйге жазып тастау Оливердің керек. атына жазылған екі адамға арналған үстел. Иә, бар. Оның келген келмеген білмеймін. Маймын, мұнда өтіңіз. Рахмет. Күртешеңізді алайын. Ол жоқ. Бұл сән үлгісіне сай. Рахмет. Достар, міне Кешіріңіз. Упс. қазір тастаймын. Өтінемін. Рахмет. Сіздің үстеліңіз қазір келемін. Достар, міне қазір сындырып алайын. Достар, мынаны бір, екі, үш, достар, қорапты сындырып алайын. Вот, достар, қорап сындырдым, міне. Так, достар, енді қораптар ішінде жүр. Достар, осы қораптарды жинауымыз керек біз, достар, заттарды. Көрші, біз көршіні бір амалдап өлтіру керек. Өлтіргенде енді оны Ештеңе етпейді. достар, бір амалдап оны көрші бізді тауып алады, достар. Оригами жасап отырмын. Достар, мынау көршінің көлігі, Жай әшейін. бірақ ол жүрмейді деді ол, ойдағы ғой, достар. Білесің ғой, тағы бір пакет Достар, мына қандай жерде келіңізші, көрші маған келе ме, не қысты істейді? беріңіз дегендей. А, жоқ, тағы Достар, ойнап әлі келеді, көрмедім. достар, Сол көрші жерде көзі уақыт көріп қойды, достар. Сәлем. Көрші көріп Таңдадыңыздар қойды. ма? Маған әдеттегідей. Достар, зато ол есікті аша алмайды, достар, бұл көрші. Бірінші рет прима әдеттегіге тапсырыс береді. Бұл не тағам? Ық, достар, Картоп телепорт қосылған ететін жас зат. көке алма және бір бөтелке мальбака. Жаман емес. Телепорт ететін зат. Маған стейк. Иә, стейк деген сол ғой. А, солай ма? Онда маған да сондай. Маған Достар, қандай кітап, болсын? кітап берді. Маған қол бұлғады. Оған да қандай. Иә, мырза, өкінбейсің. Жарайды. Енді атамыз. Түсті біліп кетті. Ғылымда әкелі жақсы Қазір көрші. достар, не Мен болады екен? химия, Телепорт. биология және Ойбай! физикадан жақсымын. Қайсысы болсам да Өліп болар қалды, еді. достар, өліп Бірақ менің қалдық. ағам дәрігер. Мен осы Ойбай, мамандыққа шошып бағыттаған кеттім. сол. Бұдан үйде Бірақ аңғылтып айта білікші қалды, достар. ветеринар болдым. Достар, Мұны мына білікшілеу заттары болатын бұл жақтан болса, көп түсу ағамнан керек. көбірек табушы едім. Кейде біз А, ақша табу түскен үшін жоқ. емес, өмірімізді өзгерту үшін жұмыс істейміз. Мен дәрігерлерден бір жыл кейін бітірдім. Себебі менің науқастарым ауырған жерін айтып сөйлей алмайды ғой. Айтпақшы, доберман сенің қолыңды тістеген жоқ па? Бірдеңе айтқысы келген Достар, болар. мына қайта өліп қалды, достар. Жарайды. Достар, Мен енді туралы айттық. Енді бочка өзің жайында айтып пістіріп, берші. Сара Франсис Шейла. достар, осы бочкада кетуіміз керек. Достар, бочкаларда кетуіміз керек біз болады. Пудингті әлде тәтті Достар, сырма? бірінші бочкасы кеттік, достар, Жарайды, саламыз да, онда есеп шотын алып келіңіз. енді Қазір мырза. бұл салса, кейін жақта. Ақшасын бөліп төлейміз бе? Ай, иә. Достар, қазір 14 қағат Иә, сен сәтке шарт салсам бола ма? сәтке аламыз. Достар, көрші, көрші бізді көріп тұр ғой, көрші. Өзіңнің пациентіңді көріп қайтасың. Достар, кәдімгі разработчик Менің достарым бар. көршіні ішінде Даңқ істеген, қыздардың ит бірақ бұл мысықтарын бірақ тегін өлмейді. қарамаймын. Дос қыз әдемі болса да қарай алмаймын. Мен спортты жақсы көремін. Менің дене бітімім келісті, ештеңе жасамаймын. Керемет. Иә, Оливер, тыңдашы, кофені басқа күні ішсек қайтеді. Қатты шаршадым. Достар, сенсің бе? Иә, керемет кеш болды. Бірақ үйге қайтуым керек. Ай, достар, Келесі біз аптаға достар. дейін. Білмеймін, қолым бос болмайтын шығар. Менің бір жерім дұрыс емес пе? Шынымды айтайын ба? Әрине. Қай жақ па, Сен достар? кездескің келмей ме? Қай жақта телепорт жаңағы бәле, Сен мені телепорт. шақырып алып, өзің кешігіп келдің. Көп кешіктің. Иә. А, мына жақта екен ғой, мына жақта тұр екен Ал ғой мен итті көріп телепорт. қайтарсың деп ұсынып едім. Сен бұл ұстанымыма қайшы дедің. Достар, міне болды Бірақ кітап. стейк дәмді болды ғой. Және бос пәтерге не үшін барамын? Рахмет, Оливер. Қажеті жоқ. О, білгің келсе, Достар, блок мен сындыруға болады бос негізі бұда. пәтерге кетіп бара жатқам жоқ. I've got it all. The only player in the game. I'm moving on. I hope that you can do the same. And all my friends got Жеткен жоқ екен, жеткен жоқ екен, достар. Онда қазір оны, достар, қайтадан істеп көрейік, достар. Мен ондай телепорттарға қызықпаймын. Осы О, телепорттар. Сәлеметсің бе? Сәлем. Неге жалғыз серуендеп жүрсің? Маршал Клоуз көшесі, Макс. О, оның қайда екенін білем. Үйіңе апарып салайын ба? Иә. Жүр онда. Жүр. Жақсы үй. Міне осылай. Достар, яғни көршінің, достар, болып телепорт етпей бояймыз, достар. Ойнау керек, телепорт етуге болмайды, достар. Айтпақшы, мен аяқты свет жаққанмын, достар. Осылай светі болады, достар, светі осы өйстіп өтпесек Кім бар? өтіп кетеміз, достар. Енді бүйтіп телепорт етуге болады негізі бұл ойында. Есік ашық деді. Телепорт. Сәлем. Үйге қайтар жолда Свет жағады, Мынау свет жарақат. жағады. Иттер ұмытшақ болып кетіпті. Жануарларды қорғау және иттер паналайтын жерге хабарласып, Достар. болуы мүмкін деген жерлердің бәрін тексердік. Сырттағы дауыстарға ренжімеңіздер. Тек, мына Достар, бөлмені тексеруді жаңа ұмытып көрші кеттім. кәні. Мұнда не істеп жүрсің? Көрші Мен Альбертті кәні, бұрыннан танимын. есіктің алдында ол бізді Ох, өлтіре мен алса, болмағанда сол жолда күні бүгінге дейін жатар достар, едім. көршіні қалай өлтірсек болады? Жоқ, Өлтірсек жоқ, болады. мен жай мұздатылған балықты басыма қойғанды ұмытамын бе. Мұздатқышқа сала салшы, ертең түске Ой. жермін. Жарайсың, жарайсың. Сен баққа жоқ қана? Отыр. Зомби, зомби деп Қатты қой. ұйымдап Көрші. қой. Сені қашып кетті екен Көрші. десем, оған печенье Сен- әкеліп Не бермейсің көрші? бе? Достар, түсінбеймін, көршіні ақ келмей жатыр. Ақыры көмектескен екенсіңдер. Рахмет айтпай. Достар, қазір Ол есінен танып қалды. Қартайған қырсық ауруханаға баруға бас тартты. достар мына бізге келеді. Достар, аша алмайды, достар, қазір достар аша алмайды. Ойбай! Одан да солармен болсам ғой. Ойбай, қапы жаман жейді екен. Ойбай, қамалдым да қалдым. Қатты қорқытыпты. Достар, көрші Ол жаман маршалдардың болып, жаман екен көрші. үрейленеді. Ашса бұл мені өліп кетеді, достар. Онша емес. Достар, өлтіреді, достар, біз өлмеуге тырысу керек, достар. Скутер ал деп Ұстап алады да, Альбертті лақтырып жібереді, итеріп достар. Ал қымбат қой. Ба, Әка. Құлағы жақсы естиді екен. Давай, қаш, қаш. Әйелі қайда? Ойбай. Былтыр қайтыс А, болды. а. 50 жыл отасты. 50 жыл. Шықпас. Мәссаған. Мен бір күнге шыдамас едім. Я! Ух. Жай, Қамап тастадым, қамап тастадым. Көршіні қамап тастадым, бірге. Достар, бірге көршіні қамап тастадым, болды, аша алмайды ол. Көрші аша алмайды, достар, енді бізге кілт табу керек, кілтті. Қай жақта кілт, достар? Разработчик бір жерге тығып тастауы мүмкін кілтті. Тағы тығып тастауы мүмкін, иә? Төмен, төмен қабаттар көрейік. Так, тап так, кнопка, кнопканы алып көрейік. Бұл жерде бір бәле. Бұл жаққа да көруге болады. Ойбай. Көрші адам өлтірді ме деп ойлаймын. Алдымен жаттығу Осы адам керек. өлтіріпті Түсінікті ме? көрші. Әйтпесе сіміріңді созып аласың. О, қандай Достар, енді керемет. төбесіне кіру керек. Төбесіне, бірақ ол төбесіне мен кнопка жетпейді, сол үшін мен оған шықпаймын. Жаңадан тұрып кетті ғой, достар. Вообще ескіріп кетті ғой үйде, достар. Мені бұлай тез кетірген емес. Достар, міне, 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 мына жерде, мына Мына жерде бір бөлме бар. Басқаша болатын еді. Сенің қатысың жоқ бұл. Мына жақта ма? О, айттым ғой, достар, осы жерден Сіз шықты. Аняныңызды түсіріп алдыңыз. Достар, да, так, так, так. Қане түрегел. Сені марафонға Мына жерге дайындау керек. кіру керек. Принцесса Ох ты. Соңынан ер. Рычаг, төрт рычаг. Бұл ашылмайды енді. Сонымен не дейсің? Қандай рычаг? Анау кітап қой, біз осы кітапты алу керек еді негізі. Ойбай. Жоқ, мен мынаны айтамын. Достар, енді істеймін ол кілтті, бұл Мені көршіді бағланның қамап тарихы. тастамасақ Ол 2 жылға жұмысқа кетеді. Патрик екеуіңнен қайда болады? деп кетішті, неге кетішті? Қамалды көрші, қамалды, достар, көрші қамалды, достар. Бірақ біз өлсек, заттарымызды алып қойды ол. О, бәреке. Сол үшін өлмеуге тырысу керек барынша. Керемет. Енді көрші ол шынымен де ол босалып қалса, мен білмеймін, достар, білмеймін. Так, достар, бұл ванна дейді. Ваннаға кірмей ақ қояйық. Ол сіз жынды ма? Патрик, Ас үй. қарасаңшы. Ванна разработчигі жынды қойған ба? Так, аха, мына жерде не бар? Осы жаққа Тез түсті. қозғалыңдар, біреу біреу көріп қояды. Бола алмаймын. Қазір, қазір. Достар, қараңыз, осы жерде не Не бар? болып жатыр? Ештеңе. Бұл жерде бір бәле бар, достар, дым жоқ, достар, дым жоқ. Бұл менің әкемнің көлігі. Қажеті жаңа дөңгелектер. Біз көмектесеміз. Иә, жаңа дөңгелектер, жаңа дөңгелектер. Жақын маңнан әкеле Ох қоймаймын. дей, достар, мына қараңыздар. Жарайды, ештеңе етпейді. Мындай бәле, киім анау, киім мынау, көрші заттары осылар. Жоқ, жоқ, хабарласпаңыз, өтінемін, хабарласпаңыз. Жоқ, Батарейка, походу, жігіттер, уже. Тағы бір рет сұрайын. Онда не болып жатыр? Біз дөңгелек ұрлап жатырмыз. Енді не деуім керек еді? Оны қалай істеу керек екенін қайдан білесіңдер? Интернеттен көрдік. Иә. Оның ағасы үйретті. Иә. Түсінікті. Ағаң қайда? Маңызды емес. Тәрбиелеу колониясында. Ох, Спайк, өшір үніңді. Кешіріңіз, кешір жігітім. Былай болсын. Мен бұл туралы ешкімге айтпаймын. Бірақ тағы да осындай істің үстінде сендерді көретін болсам, бірден полиция шақырамын. Мұнда енді қайталанбайды, уәде береміз. Тоқта, тоқта, Сіз сондай тоқта. қайырымдысыз, рахмет. Қайда барасыңдар? Кешіріңіз. Сіз бұлай кете Бұл алмайсыз. менің осы аптадағы үшінші ескерту. Біз қатты өкініп тұрмыз. Достар, мен- Жоқ, жоқ, жоқ. Спайк, ескерту аз. Жазаламаңызшы. Фрэнсис ханым, бұл қоғамдық тапсырма болады, түсінікті ме? Достар, міне Сендер болды. жүгіруден қайырымдылық Так. шарасына қатысасыңдар және 20 фунт бересіңдер. О, тек ол емес. Сау Жоқ, өтінемін, басқа нәрсе Дәл ойлап қазірден таппашы. бастап Ойбай! дайындала беріңдер. Шын ба? Мектепке қарай жүріңдер. Тек мына көршіміз көріп тұр. Прикинь, достар, көршімізді көріп тұр. Алыңдар, дәм татыңдар, өте дәмді. Мори, бұл кекс түлей еді ғой. Рас па? Рахмет. Маған да алуға бола ма? Жоқ, сен марафонда жүгіресің. Бұл әділ емес. Білем. Мүмкін бе? Сосын сөйлесеміз. Рахмет. Бұл жақсы сөз емес. Мен сендерге кекс әкелдім. Жоқ, рахмет, Морин. Біз жүгіруге дайындалу үшін саябаққа барамыз. Қатысушылардың санының көп болғанына директор таң қалып отыр. Фрэнсис ханым, сіздің сыныбыңыздың қатыспайтыны жаман болды. А, сіз қателесесіз. Менің ұл балаларымның барлығы жазылды. Араларында қыздар да бар. Оларды немен қорқыттыңыз? Ештеңемен. Олар менімен дос болғысы келеді. Крипер жарағанда Абай болып Крипер жазып. сөйлеп зейнеткерлікке кеткенде ол директор болуы мүмкін. Өкінішті, ол өзі бірінші бастады. Біз сенің қалғаныңды қалаймыз. Иә, иә, қалаймыз. Менде Достар, міне. кексик жоқ. Марин жетер. Достар, қараңыз, мына жердегі блоктар бәрі жоқ болып кетті, достар, жоқ болып кетеді. Сөйтіп ана не ойлап тұрса. Достар, короче, мына жаққа жауып тастайды. Болды, достар, короче, бұл көрші жаққа өтіп кетеді, бір жабады, достар. Қойып кетуге жабады. Бұл жақта жарылған, мысалы, жарылған емес. Достар, прикинь, достар. Мына жер. Әу, әу, братишка, қалай, братишка? Сонымен Рочестер Братишкамыз мырза, не вот, братишкамыз? Викториан дәуірінің адамына неге ұқсамайды? А! Ойбай! Қайда? Ух, мұны жаман ғой да көрші. Радио қана! Достар, мына міне ақыл бас істейді екен. Достар, мына көрші бас істейді екен. Көрдіңіздер, достар? Бас істеп кетті. Соған қояйық. Ойбай! Қайда? Жарма? Ойбай, мыналар. Жерлер. Лопата. Ай, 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 ай. Қайда? Кет. Қайда? Ой? Кел. Кел, кел, бұяққа, бұяққа, бұяққа. Бұяққа, бұяққа. Бұяққа дейін келсей, ишак. Солай ма? Тоқта. Ай, достар. Солай ма? О, құдайым ай, мәссаған. Ойбай, көрші. Қандай сүйкімді. Ойбай, қайда? Достар, Ол таңғалатын болды. Бұл саған. Рахмет. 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 Достар, вот ойын шығарамыз. Құтқарушылар керек. Достар, кейінгі бөлімде мен залым көрші түсіремін. Достар, мен онша түсірген жоқпын. Енді осы видеоға көп лайк жинап берсеңіздер, келесі бөлімде залым көрші патон болады. Патон кетеді, яғни сол болады. Ал кәдекес лайктарыңызды басып, каналға жазылып, подписаться батырмасын басып кетіңіздер, достар. Майкл.